Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Жаратылыстану сабағы. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз – біз қалай қозғаламыз. Сабағымыздың мақсаты – түрлі денелердің қозғалысынан мысалдар келтіру. Қозғалыстың адам өміріндегі және табиғаттағы маңыздылығын анықтау. Бірінші тапсырмам – тұрақты ұстаным қабылда әдісі. Пікірлерді оқып, я немесе жоқ позициясын қабылда. Қозғалыс бұл денен бір жерден екінші жерге орын ауыстыруы. Я немесе жоқ, және оның себебін түсіндіріп өтеміз. Қозғалыс траекториясы заттардың қозғалыс кезінде жасайтын сызығы. Я немесе жоқ, және оның себебін түсіндіреміз. Траекторияның ұзындығы жол. Я немесе жоқ, өз ұстанымымызды дәлелдейміз. Екінші тапсырма. Сұрақты қағуал тәсіл арқылы сұрақтарға жауап береміз. Оқушылар, суреттерден не көріп тұрсыңдар? Суреттердегі жаттығу түрлерін атаймыз. Олар қалай қозғалады? Қай суретте қол мен аяқ бірге қозғалып тұр? Жасап жатқан жаттығулардың пайдасы неде? Осы сұрақтарға жауап жазамыз. Біз заттарды қалай қозғаймыз? Оқушылар, берілген суреттерге назар аударамыз. Суретте балалар не істеп жатыр? Ойыншықтар өз бетімен қозғалады деп ойлайсыңдар ма? Адамдар заттарды қозғалысқа келтіру үшін оларға қалай әсер етеді? Суретте кімдер бейнеленген? Олар қандай заттарды қозғалтты? Бесікті кім білет, және ол не үшін қажет екенін білеміз бе? Жарайсыңдар оқушылар. Олай болса, бұл сұрақтарға сендер жауап берген болсаңдар, мен сендерге бесік туралы мәлімет беріп кетейін. Ендеше, видеоға назар аударамыз. Біз қазақ халқы, өз сәбиімізді бесікке бөле өсірген халықпыз. Бүгін сіздерге балапанды кішкентай сәбиімізді бесікке бөлудің жолын көрсетеміз. Бесік өмірге жаңа келген періште сәбидің ақ отауы, ол ежелден көшіп қонатын қазақ тіршілігіне өте ыңғайлы болған. Кеше қазақ тарихында ерекше орын алған аналар да өз балаларын бесікке бөлеп өсірген. Ендеше сол аналардың жолын бүгінде жалғастырып жүргендердің бірі Нұржамал Жақсыбайқызы. Қайырлы таң, таңғы хабардың көрермендері, сіздердің алдарыңызда мен бесіктің бөлудің қыр-сырын және бесіктің киелі екендігін, баланың жатуына жайлылығын түсіндіріп беретін боламын. Бүгін менің бесігімде көрпенің баланың көрпешесінде мамықтан жасалынған, ақмақтадан жасалынған көрпешесі және оның әрине астына түбегіне нәжісі кету үшін мына жерде ойықшасы болады. Мынау бел кішкене белдемше көрпешесі деп айтады және мынау тақымына салатын аяғының жамбасына қоятын бұл да мамықтан жасалынған көрпешесі. Баланың жастығы құс жастықтан жасалынады. Бұл өте мамық болу керек. Бісміллә деп бесікке бөлейміз. Бесікке бөлейміз. Бісміллә деп ұзарымыз. Бесікке бөлеп, тақымның арасында мынандай жылы жұмсақ маталарды саламыз. Міндетті түрде. Сосын аяғынан бастап бөлейміз. Біздің жаялығымыз шыттан болу керек. Өткені жұмсақ бала терлемес үшін аяғын бірінші. Мынау аяғының тартпа бауы дізесіне салынады. Әлде, әлде, өпем. Тартпа бауы дізесіне салынады. Және мынау қол бауы деп айталады. Қол бауы қолына саламыз. Мінекей.
Мынау қол бауыменен байлаймыз. Бісміллә деп. Және бесікті тербетіп отырып, әнімізді саламыз. Әлде-әлде ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем, жүлік шағып берейін, байғұтанның құйрығын, жіпке тағып берейін, әлдеем, ау әлдеем. Абай жамбылы сәкерде, яқын болар мекенсің, қажымы қанатандай батыр болар мекенсің, әлдеем. Құрметті көрермендер, міне біздің балапанымыз бесікке бөленіп, тәтті ұйқысына кетті. Жалпы баланы бесікке жатқызған кезде де бесікті... Кейбір дене мүшелері қозғалмалы келеді. Мысалы, қол мен аяқ. Бұларды бүгуге, жазуға және айналдыруға болады. Біздің денеміз қозғалуға икемді. Сондықтан заттарды итеріп, тарталамыз. Заттарды қозғалысқа келтіру үшін, итеріп не тартып қана қоймай, оларды тербетуге, немесе пөлттің көмегімен басқаруға болады. Сен білесің бе? Ең алғашқы пөлт арқылы қозғалатын ойыншық 100 жылдай бұрын пайда болған. Ол қайықтың модели еді. Оқушылар, түймендегі суреттен қандай жануарларды көріп тұрмыз? Және ол жануарлар қалай қозғалады? Адамның және жануарлардың қозғалысында қандай ұқсастықтар мен айырмашылықтар бар деп ойлайсыңдар? Бака, бака, балпа. Бака, бака, балпа. Бака, бака, балпа. Бака, бака, балпа. Басың неге жалпа? Көзің неге тоста? Басым содан жалпа, қырдан алыс көп қарап, көзім содан тостап, көп отырдым ерініп, отым содан талтап. Бақа, бақа, бақ, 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 жалпақ тостақ пен талтап. Бақа, бақа, балпа, басым неге жалпа, көзің неге тостақ, ботың неге талтап. Бақа, бақа, балпа, басым неге жалпа, көзің неге тостақ. Басым содан жалпа, қырдан алыс көп қарап, көзім содан тоста, көп отырдым еріліп, отым содан талта. Бақа, бақа, бақ, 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 жалпақ тостақ пен талта. Бақа, бақа, балпақ. Бақа, бақа, балпақ. Бақа, бақа, балпақ. Басым содан жалпа, қырдан алыс көп қарап, көзім содан тоста, көп отырдым еріліп, отым содан талта. Бақа, бақа, бақ, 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 жалпақ тостақ пен талта. Олай болса, мына тапсырманы орындайық. Жануарлардың қозғалысына сәйкес сендіріп, ұяшыққа белгі қой. Берілген жануарлардың іс-қимылдарын тауып, ұяшыққа белгі қоямыз. Бізде маймыл, ит, балық, қоян, құс және жылқы берілген. Оқушылар, есте сақтаймыз. Адамдар және жануарлар әртүрлі қимыл қозғалыс жасай алады. Ал заттар өз бетінше қозғала алмайды. Жұмыс дәптеріндегі тапсырмаларды орындаймыз. Адам қалай қозғалады?
Оқсас суреттерді бір түйтіспен боя. Итерілуді қажет ететін жаттығуларды орындап жатқан балаларды қызыл түспен, ал тартылып жатқан балалардың суретін жасыл түспен боя. Қоршаудың төменгі жағына жазылған сөздерге сәйкес қозғалатын жануарлардың суретін сал. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар!